Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, зорда одырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Қарасайдағы қос қуаныш. Бүгін Шамалған станциясында жаяу жүргіншілерге арналған аспалы көпір мен Райымбек ауылында дене шынықтыру, сауықтыру кешені қолданысқа берілді. Өте қатты қуанып жатырмыз. Мына жерден 10 минут, 15 минут сайын пойыз өтіп жататын. Тәтті түбірдің тәтті жемісі. Облыста қан қызылшасын жинау науқаны басталды. Алғашқы күнінде жетісулық диқандар 300 тонна қызылша өткізді. Мөлшерлеуіміз бойынша сол 55-56 тоннадан аламыз ба деп жоспарлап отырмыз биылға. Енді одан да асып та қалуы мүмкін бірақ. Талдықорған сүйікті қалам. Жетісудың кіндік қаласы туралы жаңа туынды жарық көрді. Әкім уәдесінде тұрды. Бүгін Шамалған станциясында жаяу жүргіншілер үшін аспалы көпір қолданысқа берілді. Жыл бұрын дәл осы 42 айында темір жолы өткелінде қайғылы апат болғаны мәлім. Амандық Баталов халыққа көңіл айтып, көп жылғы проблемаларын шұғыл шешіп беруге сөз берген. Орындады. Көпір құрылысы пандемия кезінде де тоқтамады. Белгіленген мерзімде қолданысқа өтті. Жаңа көпір шамалғандықтардың ескі арманы. Көлікте жаяу жүргіншіде нөпір. 38 мың халық тұрады. Ауылды жарып өтер темір жол өткелі қауіпті. Талай адам қаза тауыпты. Әрбір 20-30 минутта пойыз өтеді. Пойыз өтеді, кейде адамдар тұрып қалады, кейде пойыз келе жатқаны көре тұра, ол жүгіріп өтеді адамдар. Мысалы үшін ол. Если андай тулпар деген скоростной поездар келсе, ол өте опасно. Например, мына жерге аяқтары сүрініп, может құлап қалса, ол кім жауап береді? Ол ешкім жауап бермейді. Енді мына көпір жақсы болды жалпы. Ешкімді күтпейді, поезд өтіп жатса да өте береді. Көпір деген өте жақсы болды. Міне балалар мектептен келгенше алаңдап отырушы едік. Өзіміз болсақ та үлкен кісілер ары-бері өткен кезде қаншама адам өлді мына жерде көпірдің болмаған кезде. Мына көпір деген салынып бір керемет болып қалды ғой мына жердің өзі. Міне қазірдің өзінде қарап өтіп бара жатып күнде өтеміз ғой енді бұл жерден. Бірақ та мына елкалар да салынып, гүлдер салынып бір керемет болып қалған. Бір рахмет, өте көп рахмет. Аспалы көпір көп амандығына кепіл. Ресейдің сапалы темірінен салыныпты. Ұзындығы 62, ені 3, биіктігі 10 метрдей. Мердігер ДСУ 13 серіктестігі. Сенімнен шықты деді әкім. Бұл Алматы аймағындағы 70-ші көпірі. Біз жергілікті бюджеттен 365 миллион теңге бөліп, тез уақытта бір жылдың ішінде жобасында жасап, сараптамасында шығарып, құрылысты да бітіріп отырмыз. Ұсыныс жасағанымызда республикаға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелевич қолдап, премьер-министр, арнайы министерство, Қазавтожол мына жобаны мынау ауылдың ішіне кірмей үшін былай айналып өтетін. Қай жерден өтетін даже жолын, трассировкасын бәрін бірге жасап, қазір міне жұмыс жасалып жатыр. Бәрі дұрыс болса, келесі жылы жылдың аяғына дейін міне Қазавтожолдың филиалының бастығы айтып отыр, бітіреміз деп. Енді оның бәрі халық үшін. Инженерлік құрылым қауіпсіз. Жүргіншілер жолының қос қапталы да төбесі де жабық. Баспалдақтары жайлы. Мүгедектер мен қарттар, бала көтерген аналар үшін қос лифті бар. Нысан күтіміне тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жауапты. Шамалғанның кәрісі де жасы да қуанышты. Өткен жылы сол келіп уәде беріп еді. Осындай нәрсе істеймін, мынандай автожолды да жүргіземін. Жаяу жүргіншілерді жолын жүргіземін деп уәде беріп еді. Бұл кісі уәдесінде тұрды. Қазір үкімет айтады ғой, сол әкім болсаң, тыңдайтын әкім бол. Халықпенен бірге байланыс жаса деп, бұл кісінің жүріп аралап барлығын көруі қазіргі кезеңдегі әкімге керекті қасиет осы. Жолүсті көпірлерін көптеп салу Баталовтың бастамасы. Алғашқысын Сүлеймен Демирел университеті студенттерінің сұрауымен салып бергені мәлім. Кейін халық өтінішімен Байсеркеде есікте қолға алынды. Облыста жалпы 10 шақтысы жоспарда. Көлік қозғалысы қым қуыт, хабары көп. Суыт жол учаскелерінде бой көтермек. Ал Шамалғандағы көлік шиеленісі де шешімін табады. Темір жол өткелінен 800 метр жерден айналма жол салынып жатыр. Әкім келер күзде деді деп қуантып кетті. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Аманжол Жөңкешев, Жетісу телеарнасы.
Куаныш қосарланып жүреді. Бүгін Қарасай ауданындағы Райымбек ауылында дене шынықтыру және спорт кешен ашылды. Жаңа кешен Нұраман деп аталады. Заңды. Елімізде 100 спорт кешенін салу елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы. Діттегені ұрпағамандығы саулығы. Екі қабатты, үш блокты ғимарат. Әмбебап нысан спорттың онынан аса түрін арналған. Бүгін керемет жағдай, құттықтаймын. Осындай нысандар көп болсын, ашыла берсін. У нас в области много делается социальных объектов, ремонтируется. Только Карасайскому району мы по дорожной карте дали 10 миллиардов тенге. Когда такое было? Я когда был у Касым-Жомарта Кемелевича, я ему докладывал, как реализуется дорожная карта. Это очень хорошая программа. В один раз область получила 105 миллиардов тенге. 48 тысяч новых рабочих мест мы в этом целом создадим в этом году по области. Мемлекеттік жеке әріптестіктің жемісі құрылысына 1,8 миллиард тенге жұмсалыпты. Мемлекетпен мүдделес меценат Амангелді Шабдарбаев, қауіпсіздік кеңесінің мүшесі, Алматы облысының құрметті азаматы. Бүгінде әйгілі Буревестник волейбол командасын қайта түлетіп жүр. Әкімге құрметпен доп сыйлады. Игі тілекпен бірлесіп лента қиысты. Алматы облысында халықтың 30%-дан астамы спортқа қамтылған. Бүгінгі таңда 41 спорт мектеп, бір жоғарғы спорт мектеп, және бір олимпиадалық резервтер дайындау орталығы, екі облыстық мектеп-интернат жұмыс жасап жатыр. 100 спорт кешенін салу үсінде Алматы облысы авангард. 8 аудан орталығында салды, бұйыл тағы 8-нің құрылысы жүріп жатыр. Мына кешен алып, аумағы 3650 шаршы метр, 180 адамға арналған. Әр қабатта әр түрлі спорт секциялары бар. Әкім құрғол келмепті, бокс пен күрес салдарына кірді, Жақсылық Үшкемпір бағасын еске алды. Жас спортшыларға жолын берсін, бағы мен бабы жұғысты болғай деп сыйлықтарын үлестірді. Осындай жаңа спорт залы ашылып жатыр. Осыған рахмет елбасымыз, облыс әкімдеріне алғысым шексіз. Енді міне мектепте дайындалатын едік, енді жаңа спорт сарайы ашылды. Болашақта Серік Қонақбаев, Серік Сапиев, Данияр Елісінов сияқты чемпион болуға дайынмын. Кешеннің ең үлкен залы түрлі жарыстар өткізуге қолайлы, 325 көрермен орны бар. Әкім ырымдап, залда жетсу волейбол қыздар құрамасын марапаттады. 8-ші мәрте ел чемпионы атанғаны белгілі. Індет марапаттауларын кейінге шегірткен еді. Шара соңында жеңімпаз жетсу волейбол командасы Алматы қаласы мен Алматы облысының ардагер волейболшыларымен жолдастық кездесу өткізді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенше, Аманжол Жөңкешіп, жетсу телеарнасы. Өңірде қант қызылшасын жинау науқаны басталды. Бүгін алғашқы болып тәтті түбірді Көксу қант зауыты қабылдап алды. Жауапты кезеңге Блэк Сван кіріскен өндіріс ошағы биыл 25 мың тонна ақ қант алудан үмітті. Таубол бүйілген тәтті түбір. Шаруалар жерден қазып алған күйі балғын түрінде әкеліп жатты. Қабылдау науқаны басталғанын естіп, дала диқандарына таңнан тыным жоқ. Жаздағы жиған тергенін жаңбырмен қарасында қалдырмай, дергезінде бәрі өткізгісі келеді. Бірі Ақылбек Ерғазин. 3 жыл өзбей қызылша өсіріп келеді. Зауытқа биыл бірінші рет әкеліп, алғашқы болып өзі алып кірді. 25 гектарға дақыл сеуіпті, алқап бітік шықты дейді. Шамамен 25 тонна алудан үмітті. Алғашқы 7 гектардан бастағанбыз, былтыр 17 гектар ектік, биыл 25 гектарға ұлғайттық. Аздап аздап тәжірибе жинап, егін алқабын көбейтіп жатырмыз. Уәде берген субсидиялардың бәрін беріп жатыр. Тұқымға, гербицидтерге, тыңайтқыштарға бәріне берді уақытында. Биылғыда өнім болады деп ойлаймыз, Аллаға шүкір, бар өнімде. Өнім пайдасы бар әрине, еңбек етіп, жақсылап қарап нетсе болады еңбегі. Қант зауыты жаңа маусымға тың күшпен кірісіп жатыр. Өндіріс орны биыл да қондырғыларын жаңартты. Қабылдау пунктінде автоматтандырылған таразы қойылған. Шырынды қыздыратын аппарат та заманауи. Бұған дейін қант шығарудағы тәтті суды алу процесі 15-20 минут аралығында жүргізілетін. Қазір бұл қиындық артта қалды. Бір жыл бұрын табиғи газға қосылған. Қазір газ тікелей зауытқа келеді. Сондықтан оның несі үнемділігі көп. Завод, она диффузионный аппарат, центрифуга, оборудование, барлығы жөндеуден өтіп,
қазір іске қосуға дайын тұр. Өңір дихандарының қарқыны жоғары. Бастапқы күннің өзінде 300 тоннаға жуық қызылша қабылданды. Көксумен қоса Ескелді, Қаратал аудандары мен Талдықорған қаласының шаруалары өнімдерін әкеп төгіп жатты. Қызылша аймақтың төл дақылы биыл егіс алқабын ұлғайтқандар қатары көп. Облыс бойынша 16100 гектарға тәтті түбір себілген. Бұл былтырғыдан 2000 гектарға артық. Ағымдағы жылы қант қызылшасының егіс көлемі 2000 гектарға ұлғайтылып, 16100 гектар болды. Одан 500 000 тоннаға жуық өнім алу жоспарда. 42 000 тоннадан астам қант өндіру жоспарда. Бұл жаңағы республиканың жаңағы 17% қамтамасыз етеміз деген ойдамыз. Зауыт қызылша өңдеуді келер апта бастайды. Әзірге іші сыртын тазалап, техникалар тексеріліп, дайындық жұмыстары жасалып жатыр. Ақсу қант зауыты да келер апта тәтті түбір қабылдайды. Жалпы қос өндіріс ошағы биылға 500 000 тонна қызылша жинауды жоспарлап отыр. Осылайша Жетісу топырағында өскен өнімнен алынатын таза қант көлемі көбеймек. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Елде коронавирустың екінші толқыны жүрсе, 162 000 адам жұмыссыз қалуы мүмкін. 2 миллион 200 отандасымызға қолдау қажет болады. Мұндай болжамды Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі айтты. Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, мұндай жағдайда ауыл шаруашылығы, құрылыс, өндіріс, денсаулық сақтау салаларында қызмет ететін 4 миллион қызметкер ғана жұмысын сақтап қала алады. Қысқартылған жұмыс режиміне көшкен жағдайда ең төменгі жалақы немесе жалақының бір бөлігін өтеу яки субсидиялау тетігі енгізілуі мүмкін. Еңбек нарығында екінші негізгі қатер біз үшін бұл өсіп келе жатқан жұмыс күшінің оған келтіретін қысымы. Біз алдағы 5 жылға талдау жасап көрдік. Жастардың еңбек нарығына жыл сайынғы ағыны 25 жылға қарай 256 000 адамға дейін өседі деп болжануда. Және жалпы еңбекке қабілетті халықтың саны 12,1 миллион адамға жетуді деп күтілуде. Бүгінде 11,4. Талдықорғанда аса қауіпті қылмыскер ұсталды. Күдікті сәуірден бастап жеке секторларға бірнеше рет ұрлыққа түскен. Ол үй иелерінің үйден шыққан сәтін күтіп әртүрлі жолмен үйге кірген. Тіпті терезе есіктерін бұзып, осы күнге дейін арам пиғылын іске асырып келген. Мамандардың айтуынша, ол түрлі тұрмыстық техникаларды азық-түлік пен велосипедтер ұрлаған. Жалпы күдікті алғаш 15 жасында істі болған екен. Кейін бірнеше қылмыстық әрекеті үшін жазаланып, өмірінің 35 жылын темір тордың ар жағында өткізген. Жедел іздестіру жұмыстары барысында қылмыскер ұсталып, қамауға алынды. Подозреваемому на сегодняшний день удалось доказать 12 эпизодов. Бүгінгі күні 12 қылмыстық іс дәлелденді. Ұрланған заттардың бір бөлігі тәркіленіп, иелеріне қайтарылды. Ал қалғанын сатып, ақшасын күдікті керегіне жаратқан. Қазір қылмыскер қамауға алынды. Сонымен қатар, оның басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы анықталып жатыр. Жахан жаңалықтары. Нигерияда жойқын жарылыстан 28 адам мерт болды. Ал Бразилияда орман өртінен зардап шеккен аңқұсқа көмек көрсетілуде. Оған бір топ еріктілер жұмылдырды. Нигерияның Локотчо қаласына жойқын жарылыс болды. Яғни жанармай тасымалдайтын көлік жанармай құю бекетінің алдында жарылды. Оқиғадан 28 адам көз жұмды. Тағы ондаған адам түрлі дене жарақатын алған. Арасында 9 бала бар. Жалпы мәлімет көздеріне сүйенсек, жанармай тасымалдайтын көлік тағы 2 темір тұлпармен соқтығысқан. Салдарынан жаяу жүргіншілер, көліктер мен жақын маңдағы ғимараттар зардап шекті. Қазір апатқа қатысты тергеу ісі жүріп жатыр. Бразилияда бір топ волонтер орман өртінен зардап шеккен аңқұсқа көмек көрсете бастады. Себебі елдің оңтүстік батысында болған алапат өрттен сол жерді мекендейтін жан-жануарлар жойылып кетуге шақ қалған. Сондықтан ер қызынан аман қалған аңқұсты іздеп тауып, оларға уақытша пана беріп бағып қағуда. Жарақат алғандары ветеринар қарауына жіберілген. Хельсинки әуежайында арнайы иттер тобы жұмыс істей бастады. Олар жолаушылардың коронавирустық инфекцияны жұқтырған-жұқтырмағанын исархан анықтайды. Иттер коронавирусты арнайы майлықтардың көмегімен анықтауға дайындалған. Бұл әдіспен бірінші кезекте шетелден келетін жолаушылар тексеріледі. Жолаушылар дене терісін сүртеді. Әрі қарай майлықты итке апаратын арнайы ыдысқа салады. Барлық процедура 1 минуттан артық уақыт алмайды. Таманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Талдықорған сүйікті қалам. Осындай атпен оқушылар сарайында жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Жинақ қала күніне орай қалалық әкімдік қолдауымен жарық көрді. 400 данамен шыққан. Онда шаһардың соңғы жылдардағы әлеуметтік экономикалық даму жетістіктері баяндалған. Енді облыс орталығындағы кітапханаларға қойылмақ. Салтанатты шарада жаңадан шыққан жинақтың мән-мазмұны түсіндірілді. Ән шырқалып, би биленді. Қала күніне орай бірқатар балабақша басшылары мен мектеп директорлары марапатталды. Оларға карантин кезінде өскелең ұрпаққа саналы тәрбие, сапалы білім берудегі еңбектері үшін алғыс хаттар табысталды. Біз Талдықорған сүйікті қалам деген тағы бір кітаптың тұсауын кесіп отырмыз. Бұл кітап Талдықорған тұңғиық және де оның алдындағы шыққан кітаптардың жалғасы деп айтуға болады. Бұл кітапқа кейінгі жылдарға салынған жаңадан объектілеріміз бар, жалпы жетіскен жетістіктерінің суреттері туралы да және солар туралы ақпарат беріліп отыр. Еңбек ардагеріне құрмет. Талдықорғанда Шаяхмет Қалығұлына тағзым тақтасы орнатылды. Ескерткіш тақта еңбек ардагері өзі басқарған Талдықорған агротехникалық колледж қабырғасына ілінді. Игі бастама қалалық әкімдіктің қолдауымен жүзеге асырылып отыр. Бұл қаладағы қоғам қайраткерлері мен ардагерлерінің құрметіне қойылған 4-ші тақта дейді жауаптылар. Тағы 20-дан аса тақта орнату жоспарда. Шаяхмет Қалықұлы 1907 жылы Қаратал ауданында дүниеге келген. Шаруа жастарының мектебін бітіріп, комсомол ұйымдарын құруға белсене қатысқан. 1929-32 жылдары Алматы зоотехникалық мал дәрігерлік институтын бітіріп, елдегі мал шаруашылығы дамуына өзіндік үлес қосқан. Сондай-ақ Шаяхмет Қалықұлы техникум Еңбекші Қазақ ауданында Талдықорған қаласы көшірілуіне бірден бір мұрындық болыпты. Алматы, Жамбыл, Шымкент облыстарында партия, совет, шаруашылық органдарында қызмет атқарған. Отан соғысының ардагері, екінші дәрежелі отан соғысы және құрмет белгісі орденінің иегері, Қаратал ауданының құрметті азаматы. Өзі жастарға жиі келіп тұратын. Кездесі директор болса да айтыр, шаруалары көп болып, жаңадан келді, орналастыру керек. Сонда бізге айтатыны, осы сендер дейді. Біздің мал шаруашылығымызды дамытатын мін сендер. Сендер үшін біз еңбек жасап жатырмыз деп. Мен ол сонда енді сол кісінің бас мақсаты. Мемориалдық тақтайшалар қоюға біз бүгін күні мүмкіндік алдық. Ол кісілердің істеген еңбектерін біз әр уақытта есімізден шығармай сақтап, әр уақытта есімізге алып отыруымыз керек деген. Бұл біздің мына ұрпақтың парызы. Волейболдан облыстың жетісу әйелдер командасы ел біріншілігіне дайындықты бастап кетті. Жерлестеріміз алдымен Қазанның 15 күні Тараз қаласында Қазақстан кубогы үшін өтетін жарысқа қатысады. Онан соң Қазақстан чемпионатында өнер көрсетпек. Жаңа маусымның алғашқы туры Талдықорғанда қарашаның 10 күні жалауын желбіретеді. Айта кетейік, жетісу ұжымы биыл ұлттық лигадағы әйелдер командалар арасында 8-ші мәрте Қазақстан чемпионатында. Волейболдан жетісу әйелдер командасының құрамы 20%-ға ғана өзгерген сербиялық Сара Лоза мен Ардақ Маратова ұжымнан кетті. Олардың орнын украиналық легионер мен Петропавлдық ойыншылар басқан, қалғаны өз орнында. Жерлестеріміздің алдына биыл да ел біріншілігінде бас жүлдені жеңіп алу талабы қойылып отыр. Оған жетісулық қыздардың шамасы жетеді дейді бас жаттықтырушы. Жанболат Бурханның айтуынша, волейболшылардың дайындығына барлық жағдай жасалған. Ел кубогын сарапқа салар күні спортшылар толық бабына келетін көрінеді. Қазақстан чемпион ретінде біз бейіл Азияның клубтық командалары арасында ойнауымыз керек еді. Корона індет оған кедергі келтірді. Халқаралық турнирге де қатысу жоспар болған. Ол да кейінге шегерілді. Дегенмен қыздар жаз бойы дене дайындығын жасап, спорттық бабын сақтап отырды. Таразда жоспарланған ел кубогы ұйымдастырылып жатса, бас жүлде үшін аянып қалмаспыз. Жетісу командасының 7 ойыншысы Қазақстан құрамасы сапына алынды. Жанболат Бурхан да еліміздің бас командасын қатар жаттықтырады. Яғни жетісулықтар Қазақстан чемпионы болып қана қоймай, халықаралық турнирлерде де жүлдегер атануды мақсат етіп отыр. Сондықтан жерлестеріміз аптасына 6 күн тынымсыз дайындық жүргізеді. Түрлі тактикалық жүйе құрастырып, шеберліктерін шыңдап жатыр. Жарыста жақсы ойын өрнегін көрсетіп, жеңіске жету жанкүйерлерімізді жаңа маусымда да қуантқымыз келеді дейді волейболшылар.
Нам дали каждому задание. Дайындық күшейтілген режимде өтіп жатыр. Спорт залында күніне 2 сағат жаттығамыз. Команда мүшелері өзара өте тату. Алаңда да бір-бірін жақсы түсінеді. Қазір қорғаныстағы ойын тәсілдерін қайталап, шеберлігімізді жетілдіріп жатырмыз. Сонымен қатар допты сауатты қабылдап, шабылдауда тәжірибемізді арттыруға тиіспіз. Сонда ғана діттеген мақсатымызға жетеміз. Жетсу әйелдер командасы бұған дейін Қазақстан кубогын 9 рет иеленген. Таразда өтетін жарыста жетсулықтар жеңіске жетіп, 13 рет ел кубогын талдықорғанға алып келуді жоспарлап отыр. Жерлестеріміздің басты қарсыласы Өскеменнің Алтайы. Сәттілік жолдас болып, жаттығуымыз жақсы өтсе, алынбайтын қамал жоқ дейді спортшылар. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетсу телеарнасы. Қадырменді көрермен, жұмаға жинақтаған жаңалықтар легі осындай болды. Келер күн амандықта қауышайық.